Құрметті көрермен, эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Қазанғап атындағы балалар өнер мектебінің тәрбиесі жөніндегі орынбасары Жоламанова Жәмиля Асылбекқызы және сол мектептің оқушысы, вокал қобыз класының оқушысы Малик қызы Айзат. Қош келдіңіздер. Саламатсыздар ма? Көңіл-күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Қалай жеттіңіздер? Таңдарыңыз қалай басталды? Қалай атты? Бүгінгі таң өте шуақты, күннің көзі, жаздың мезгілі болғасын, өте керемет. Көңілге жақсы. Енді сұхбатымыздың басын осы Қазанғап өнер мектебі туралы бастасақ, иә? Жалпы қаламызда қосымша білім беру мекемелерінің ішінде жалғыз өнер мектебі, Қазанғап атындағы балалар өнер мектебі 2004 жылдан бері жұмыс жасап келе жатырмыз. 8 бөлім, 30 мамандық бойынша білім береміз. Оның ішінде жаңа фортепиано, домбыра, қобыз, скрипка, вокал барлығы қамтылған. Балаларымыз 7 жыл білім алады, яғни кәсіби түрде. Ол негізгі мамандығы мысалы қобызға я домбыраға келсе, қосымша сольфеджиосы бар, оркестр бар деген сияқты. Балаларымыз кәсіби музыкант болып шығады, кейін осы музыкальный колледж немесе жоғары оқу орындарын оқып кәсіби маман иелер болып жатады. Мектебімізде қазір 1045 оқушы білім алып жатыр. Әрине, ғимаратымыз әзір кішкентай болғандықтан одан артық бала қабылдай алмай отырмыз. Алдағы жылы қасымызға қосымша ғимарат салынып жатыр. Осы 2023-2024 оқу жылында жаңа ғимарат қосылады. Ол жақта біздің мүмкіндігіміз 2000-ға дейін бала қабылдай аламыз. Қазір қанша оқушы қосымша білім алып жатыр сіздерден? 1045 оқушы оқып жатыр. Соның үшін жаңа қобыз, домбыра барлығы кіреді ішіне. 1045. Ал оларға сабақ беретін жалпы педагогтардың қатары қаншалықты қалың? 98 мұғалім қызмет етеміз. Жеткілікті ғой енді, иә? Мұғалім жеткілікті, тек жаңағыдай кабинеттің тарлығынан ала алмай отырық та қосымша. Жаңағыдай өзіміздің шектелген санымыз бар. Енді жаңа ғимаратымыз ашылса, әрине көптеп ала аламыз оқушыларды. Енді сұхбатымыздың басын Айзатқа бұрайық, иә? Айзат, жалпы өзің осы өнер мектебінде білім алып жүргеніңе қанша уақыт болды, иә? Қазіргі кезде мен қобыз сыныбында 6-шы класпын. Яғни 6 жасында қобызға бардым. Сол кезден бері білім алып жатырмын. Және қосымша вокал. Вокал мамандығына 3 жыл барамын, 3-шы кластамын. Бұл екі мамандық маған өте ұнайды. Және осы қобызды 7-шы сыныпта бітіріп түлек боламын. Ал не себепті қобыз? Қобыз аспабы негізі маған өте ұнайды, өзінің дауысымен, дыбысымен. Қорқыттың мұңы қазақтың сары қалған қобыз дейсіз. Жасыңыз нешеде? Жасым 13-те. 13-те. 6 жасыңыздан бастап барыңыз. Қызығушылық неден туындады өнерге деген? Негізі менің отбасымда мамам өнерге жақын адам. Ол өлең айтады, әжем де өлең айтады. Сондықтан мамам осы Қазанғап балалар өнер мектебіне 6 жасымда апарып, тапсырып, солай. Жақсы. Ендеше Қазанғап өнер мектебі туралы тағы да менің қосымша сауалдарым туындап тұр. Өзіңізге сұрақ қойғым келеді. Жалпы 1045 оқушы, оларға білім беретін, тәлім тәрбие беретін 98 педагог маман бар екенін айтып өттіңіз. Жалпы алдағы уақытқа қойылып отырған негізгі жоспар қандай? Ғимарат ашылудан, жаңадан ғимараттың салынуынан басқа, және сіздердің осы бір шәкірттеріңіз қандай конкурстардан, қандай деңгейдегі байқаулардан орын алып келіп жүр? Жалпы жыл сайын біздер қалалық білім бөлімі бізге мониторинг жасайды, жаңағыдай байқауларымыз, жетістіктерімізге. Сол былтырғы 2022 жылы мониторинг қорытындысы бойынша біздер Қазанғап өнер мектебі үздік танылып, бірінші орын алып, 500 мың теңгелік сертификатпен марапатталдық. Ол 3-4 жылдықта әрбір мекемеге бұйыратын бір үлкен бір сый, құрмет деп ойлаймыз. Ал мектеп оқушыларымыз жыл сайын көптеген байқаулардың лауреаты. Кеше ғана біз жақсы хабар естідік. Ақтау қаласында Каспий құбыры корпорация деген ұйымның ұйымдастыруымен үлкен республикалық байқау, дәлірек айтқанда аймақты байқау болып жатыр. Оған Ақтау, Атырау, Ақтөбе және Орал қаласынан қатысып жатыр оқушыларымыз. Бірінші кезеңі онлайн түрінде өтті, яғни біз YouTube-тыға жүктеме салып, балдарымыздың видеосын солай өтті. Екінші кезеңі Ақтауда өтіп жатыр. Сол екінші кезеңнен біздің қобыз класының оқушысы Мурзагалиева Милана деген оқушымыз
бас жүлдеге ие болды. Енді ол Ресей еліне финалға Мәскеуге жолдама алды. Сонда үлкен жаңалықтарымыз бар. Сонымен қатар біздің үш оқушымыз Қазақстан ұлттық арнасында өткізіліп жатқан мына Қазақстан дауысы балалар жобасының қатысушысы. Оларды үшінші турына өтті, үш кезеңіне өтті. Бұның бәрі үлкен жетістік балаларымызға. Ал дәл осы өнер мектебіне қабылдау қалай жүреді? Осыған тоқталайықшы. Біз оқу өнер мектебіне қабылдауды жыл сайын тамыз айында бастаймыз. Яғни кішкене хабарландыру ретінде болсын ата-аналар назарына. 1-ші тамызда 5 жастан бастап қабылдаймыз. Жаңағыдай би, көркем сурет деген вокал деген бөлімдерге 5 жасынан қабылдаймыз да, ал мына біздің Айзат сынды қыздарымыз сияқты қобыз, домбыра, фортепиано сияқты аспаптарға 7 жастан қабылдаймыз. Себебі бала оқып, жазып, әр танып біліп керу керек та аспапты. Олар жаңа негізгі мамандығымен қосымша сольфедж оқиды дедік қой. Сол кезде оқу, жазу дегенді жаңа білу керек деген сияқты талаптарымыз бар. Оқыту бағдарламасында негізін қамтитын қанша бағыт бар? Біздің мектепте. Иә. 8 бағыт музыкалық, жаңа хореографиялық, көркем сурет дейміз, және ол 30 түрлі мамандыққа бөлінеді. Оның ішінде жаңа саксофонымыз да бар, барабанымыз да бар, флейта, кларнет, домбыра, қобыз, скрипка, жетіген барлық аспап бар. Тіпті былтыр біз жыр класында аштық. Бұрыннан дәстүрлі ән, домбырамен терме айтатын балдарымыз бар еді ғой, енді жыр дастандар жаттап жүрген де оқушыларымыз бар. Осы спорттың барлығында ойнайтын педагогтарды, оқытушылар қайдан алып жатсыздар өзі? Енді Ақтөбе сондай өнерлі қала, киелі оқытушылар бар. Осы өнер мектебін тәмамдағаннан кейін белгілі бір нәтиже көрсетіп жатырмын, осы өнер жолына кетіп жатқан жастарыңыз көп пе? Әрине. Ұлттық президент оркестрінде, Шабыт өнер университетінде, Құрманғазы консерваториясында оқып, білім алып жатқандарымыз бар. Тіпті сол жақта жұмысқа қалып қойғанда оқушыларымыздар, ал кейбір қазір жұмыс істеп жүрген жас мамандарымыз, кезіндегі біздің оқушыларымыз, қазір әріптестеріміз болып отыр ғой. Кейде айтып жүреміз ғой, сен 5-ші жаз оқып жүредің мен жұмысқа келгенде деп ше оқушымызға. Қазір бірге жұмыс жасап жатырсыздар. Өте қуанышты жағдай. Айзаттың алға қойып отырған жоспарын білгім келіп отыр мен. Негізі жазда көптеген байқауларым бар. Оның бірі Көкшетауда өтеді, 17-ші маусым. Және жазда осы шілде тамыз айларында Бурабай жерінде жазғы лагерге барамын. Сол лагерді жоспарлап отырмын. Және ол 2 аптаға созылады. Содан кейін тамыз айында көп дегенде қалаларға барып, саяхаттағым келеді. Әрі жоспарлап. Дәмелі ханым, айтыңызшы, енді Қазанғап өнер мектебі қандай мүмкіндіктер береді? Жалпы кез келген баланың бос уақытын тиімді пайдалана білу керек. Біздің негізгі ұранымыз, балалар қазір таңда енді жаңа гаджетке мықты тәуелді болып кеттік қой. Сол одан да өнерлі болғаны дұрыс та, белгілі бір аспапты кейінгі күні мүмкін басқа мамандық таңдап кетер дегенмен де өз ортасына барған кезде қолын алып, домбыра алып шертіп жетсе, бір ән айтып жерсе, неге болмасқа? Сол өнер жағынан, патриоттық тәрбие беру жағынан өте көп мүмкіндіктер бар. Қосымша ол білім деген. Жалпы балалардың өнерге деген қызығушылығы қаншалықты жоғары деңгейде? Өте жоғары деңгейде. Шынымен де біздерде кейде таңдау жағынан қиындық туады. Жаңағыдай енді түсіндіреміз де критерий жағын, жасыңыз келмей тұр деген сияқты. Бірақ жасы келіп тұрып, жаңағыдай сағат саны жетпей, мұғалімдерге ала алмай жатқанда кезіміз болады. Жаңағыдай емтихан арқылы жүргіземіз. Онда мүмкіндіктер өте көп. Сондықтан біздердің 7 жыл бойы осы ғимаратты армандап едік, енді мүмкіндік туып тұр. Жаңа оқу жылында көп деген талантты шәкірттерді, Айзат секілді талантты балдарымызды қабылдаймыз деген. Рахмет. Айзат, енді өзің алдағы уақытта осы әншілік өнерді жалғастырғың келе ме? Иә. Саған алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Міндетті түрде қазір Айзаттың әсем дауысын тыңдайтын боламыз, иә? Міндетті түрде. Сені жол
шықтым көтеріп аппақ желкен. Тәуекелге аттым ба, бірісінді бітірмей алдын ала сен шаттым ба, өмірге баптан бай, өтірік мақтан бай, басылып қалып жүрмесек суға тасын батқандай, арғамаға атқандай, жүрек боп шапқандай, жиналған адамдарды шабысынмен таңғалып қандай, өшірген жарамас, болма сен қарағаш, мақсатына жетем десен арманды ала қаш. Ошамын биен, биен. Сен тында, әуезді әнді өткізе біл бойына. Саған айтам, жоқ сен тында. Бұл менің әлім, мәңгі қалсын сенің.